Қыз келіншектер әр қашанда әдемілік пен нәзіктікті ұнатады. Алайда елбасына күн туған сындарлы сәтте майдан даласында ер азаматтардан қалыспай шайқасқанына тарих тағылымы куә. Кешегі екінші дүниежүзілік соғыс кезінде де ерлікке толы мұндай оқиғалар өте көп болды. Екінші дүниежүзілік соғыс адамзат тарихындағы ең сұрапыл соғыс болды. Сол зұлматты жылдары қолына қару алып, ерлермен бірге қайрат қылған нәзік жандылар аз болған жоқ. Солардың бірі мына үйде тұрады. Сәлеметсіз бе, Анастасия Львовна? Мерекеңіз құтты болсын. Анастасия Львовна жасы 94-тен асса да заты әйел емес пе? Қырмызы қызғалдақтарды көргенде жаны жадырап бір масайрап қалды. Құшағындағы гүлді құшырлана иіскеп алғысын білдірді. Қазіргіде бейбіт күнде немере шөбере қызығын көріп отырмыз. Ал соғыс кезінде мереке дегенді ойлауға мұршамыз да болмайтын деп көзіне жас алды. Праздник такая тяжелая жизнь. Ол күндері қайдағы мереке деп ойлайтынбыз. Ұшаққа мініп кеткен қаруластарымыздың көбі оралмай қаралы хабарды күнде естейтінбіз. Сондықтан бізде әйеліміз деп аса сыйлық күткенде жоқпыз. Ең бастысы жауды жеңу болды. Бар арманымыз да мақсатымыз да сол еді. Анастасия Потапова соғысқа 1942 жылы 21 жасында шақырылған. Ишим қаласында әскери даярлықтан өткеннен кейін екінші Украин майданына аттанған екен. Авиациялық полкте ұшақтардың қару жарағын орнату және бомбаларды теумен айналысқан. Фашисті өлтірмесімді іште көшпенділігіміз зор еді. Өйткені дарға асылған бейкүнә адамдарды көргенде өмірден безіп кетуге шақ қалатынбыз дейді. Қазір ұрпақ соғыс туралы білсе, естісе деймін, қандай қиындықтардан өткенімізді ұғынса, олардың бүгінгі бейбіт өмірге тәубешіліктерде артар еді. Ең бастысы елімізде соғыс болмасын, балаларымыз снарядтың қалай жарылатынын көрмей өтсе екен. Бүгінгі күн қарт майдангер үшін ерекше мерекеге айналды. Облыс әкімі Ерік Сұлтанов арнайы келіп, құттықтап тарту таралғысын жасады. Сыйлыққа емес, көңілге риза болған қария еліміздегі барлық әйелдер қауымын құттықтап, еліміздегі тыныштық пен тұрақтылықтың сақталуын тіледі. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, ұлттық арна, солтүстік Қазақстан.